Сәлем ханымдар мен мырзалар. Бұл қайтадан сендердің сүйікті арналарың Тез кино. Құрт дайындап шай құйыңдар. Бүгін мен сендерге параллель әлемде аспаздық қаңғырулар деген қызықты анименің 3-ші бөлімін айтып беремін. Сонымен гоблиндер Мукодаға тап береді. Және гоблиндердің бірі оны орайын дегенде жігіттің үстінде бір бөгеу пайда болып, гоблиннің шабуылын бөгейді. Алайда одан да көп гоблиндер келіп, қорғаныстан ұра бастайды. Осы сәтте Мукода амалын тауып отты шарды қолданып, тоқтаусыз оларға ата бастайды. Есінен танып қалғанша. Сол уақытта Феру Мукоданы алып кетуге кеп, барлық гоблиндерді өлтіреді. Түнде басты кейіпкер оянады. Қасқыр оны отты шарлар қолдана алғаны үшін мақтайды. Бірақ Мукода бұл жаман опыт болды. Енді мен қорқынышты түстер көрем деп жауап береді. Ол бірден өзінің статистикасын тексеріп, ода от сиқыры дағдысы пайда болғанын байқайды. Феру гоблиндер патшасының мәйітін шығарып, бұл оның олжасы екенін айтып, өткендегідей сиыр етінен стейк жасап беруді сұрайды. Бірақ жігіт жәшігінде өткен ақ-одадан қалған тамақ пен басқа да құбыжықтардың денелері жетерлік екенін және бұл көпке дейін жететінін айтады. Ал стейкті оған жақын арада жасамайтын мәлімдейді. Жігіт кешкі ас пісіруге тұрады, бірақ басы айналып құлап қала жаздайды. Бұл от сиқырын алғаш рет қолданғаннан. Мукода өзінің интернет дүкенінде дәмді нан мен бауырсақтар сатып алуды шешеді. Оған бауырсақтар мен шелпектердің ұнағаны сөзсіз. Ол Мукодадан тағы сұрайды. Жігіт оған тағы беріп, бұл тәтті нан қасқырда диабет пен кариес тудыруы мүмкін екенін айтады. Бірақ Феру Энрир құдай ана оған күшті иммунитет бергенін және ол ешқандай аурудан қорықпайтынын, тісін күнде жуатынын айтады. Мукода да құдай ананың батасын алғысы кеп қалжыңдап, маған да күш пен сиқыр беріңдер дейді. Энрир құдай ана оны естіді. Таңертең олар кезекті қаласына келді. Бірақ адамдар дәу қасқырды көріп, қорыққаннан қашып дүрбелең басталды. Бұл қала әскерінің сарбаздарының назарын аударып, олар екі досты қоршап алады. Мукода шытырман оқиға іздеушілер гильдиясының куәлігін көрсетті. Удастакты тексеріп атқан сарбаз жігіттің ұлы қасқырды қолға үйреткеніне таңғалды. Феру, мен ұлы қасқыр емес, Фенрирмін деп айтқысы келген. Бірақ Мукода оның сөзін бөледі. Феру жігітпен телепатия арқылы сөйлесе бастайды. Ол оған енді олар осылай общение ұстай алатынын айтты. Өйткені олар арасында келісім шарт бар. Мукода, мұны баяғыдан айтпайсың ба деп шағымданады. Қасқыр бұрын бұл қажет болмады деп жауап береді. Сарбаздар оларды қалаға кіргізеді. Басты кейіпкер кішкентай үйді жалға алады. Феруге жақсы болды, ат қорасы бар. Мукода ориентир жақсы ұстау үшін қаланың картасын сатып алуға жөнеледі. Кейінірек кітапханада Мукода карта іздеп жүргенде ежелгі дуалар туралы кітапты тауып алып, оның қанша тұратынын кітапханашыдан сұрайды. Ол оған 7 алтын тиын деп жауап береді. Жігіт оның қымбат екеніне таңғалып, себебін білгісі келеді. Шал, өйткені ол нағыз қағаздан жасалған деп жауап береді. Мукода қағаздың бұл әлемде өте сирек кездесетін тауар екенін бірден түсініп, патшалықтың картасын қайдан сатып алуға болатынын сұрайды. Бірақ кітапханашы картаны бұл жақта сатуға тыйым салынған деп жауап береді. Қонақ үйге оралғанда Ферудың қарны ашып қапты байқұстың. Біздің аспаз өзінің интернет дүкеніне кіріп, қасқырға 2 жапон тағамы, якитори мен тонкатсу сатып алады. Мукода өзіне күріш пісіріп, үстіне бір кесе қазғарта қояды. Феру қазыны көре сап, маған да сал дейді. Келесі күні Мукода со жердің кафесіне келеді. Онда ол со жердің шытырман оқиға іздеушілермен танысады. Олар оған осы патшалықта жақында патша ауысқанын айтады. Енді патша көбірек аумақты жаулап соғыс жүргізіп жатыр. Енді бұл әлемдегі тыныш патшалықтар Эрмин мен шығыстағы Леонхард. Осы патшалықтардың жер астында көп қазына бар. Мукода олардан патшалықтың картасын сұрайды. Олар оған 1 алтын тиынға сатады картаны. Олар кеткенде жігіт басқа шытырман оқиға іздеушілерге жақындап, олар картаның негізі 1 күміс тиын тұратынын және бағанағылар оны алдап кеткенін айтады. Таңертең олар Феру екеуі теңіз жағасындағы патшалыққа баруды ұйғарады. Оларды сол уақытта Энрир құдаяна бақылап тұрып, Феру Мукоданың фамилияры болғанына таңғалды. Кейінірек олар со жердің көлінен балық ұстап, Мукода балық тағамдарын дайындайды. Кешкі астан кейін жинастыруға тұрып, Суи есімді слаймға шалынып қалады. Феру бұл құйтақандай құбыжық ешкімге зиян тигізбейтінін айтады. Мукода оған тамақ береді. Феру жігітке енді Суи оның тағы бір фамилияры болған хабарлайды. Кейін жолай олар үңгірге келгенде, Феру бұл жігіттің от сиқырын жақсартуға жақсы мүмкіндік қой дейді. Бірақ Мукода кіргісі келмей артқа қайтты.
Алайда Феру оны ұстап алып, үңгірге кір, әйтпесе мен жоқ кезде сені біреу өлтіріп кетіп жүрсе тағы дейді. Ол досы Суи слаймға қарап келіседі. Бірақ оған бірінші тамақшы болу керек. Өйткені ол өзінің әлемдегі тамақ бұл жерде скиллдарды көбейтетінін байқаған. Мукода көптеген азық-түлікпен тамақ сатып алады. Сосын әрқайсысынан дәм татады. Нормальный тамақшы болғаннан кейін жігіт өзінің скиллдарының сатысына қарап, қабілеттері 20%-ға көбейгенін көреді. Оның дос жануарларынікі сияқты. Сөйтіп олар барлығы үңгірге кіреді. Олар бірінші кездестірген құбыжық слайм болған. Мукода оны ұрайын ба, ұрмайын ба деп тармас етіп тұрғанда, Суи кислотасымен оның көзін құртады. Мукода өзінің тас соққысымен келесі слаймды өлтіреді. Сол уақытта Суи кездейсоқ жоғарыдан түскен басқа слаймдарды өлтіріп мәз болып жүр. Феру сонымен жер асты, барлық өлі денелерді сіңіретін айтады. Құбыжық па, адам ба бәрібір. Сосын олар мүйізді қояндарды кездестіріп, Мукода олармен де шешеді. Келесі қабатта олар гоблиндерді өлтіреді. Феру араласпайды және Мукодаға көмектеспейді. Ол жігіт осылайша жауынгерлік тәжірибе жинап алады деп ойлайды. Оған шоқпарлары бар кобальт деп аталатын екі қасқыр шабуылдайды. Ол қорыққаннан өзінің қолдан тасататын қабілетін қолданып, оларды ұйықтатады. Феру Мукоданың деңгейі әлсіз дейді. Қасқыр оған соңғы қабатта бар болғаны 10 кобальт болатын айтқан. Бірақ негізінде олардың саны 50. Оларды көрген Мукода қашып кеткісі келді. Бірақ Феру оны жібермей қояды. Сен менің қорғауымдасың деп. Қасқыр Мукоданы баспалдақтан технична кобальттарға итер жіберіп, жігітке құбыжықтар жылжып келеді. Оны қорғаныс қорғауда. Сол уақытта Суи шабуылдаған құбыжықтарға кислотасымен ата бастайды. Жігіт қосылып өз сиқырын қолданып атады. Ақырында олар барлық дерлік кобальттарды өлтіреді, ал қалғандары осы жақтан қашады. Бірақ кенеттен оларды артқа біреу қадайды. Сосын алып және мощный кобальт пайда болады. Бұл кобальттардың патшасы екен. Мукода құбыжықтар патшасынан қашып, оған өзінің тастарымен ата бастайды. Бірақ бұл оған еш әсер етпейді. Мукода күшін жинақтауды шешіп, добалдай таспен кобальттар патшасының маңдайына атады. Ол құлайды, бірақ аяғына тұрып жігітке шабуылдайды. Бақытымызға орай Ферудың қорғанысы пайда болады. Енді жігітке еш зиян тимейді. Суи осы уақытта добалдай кобальтқа көп кислота түпіріп, ол осы қоспада жанып кетеді. Мукода энергия мен күшін жоғалтып есінен танады, ал Суи жарқырай бастайды. Бұл оның шабуылдық скиллдары өскеннің белгісі. Жігіт жер астының сыртында есін жиып, естіген құлақтарына сенбей жатыр. Суи онымен сөйлесе бастап, ол Мукоданың қазір қауіпсіздікте екенін айтады. Таң қалған Мукода Суиді қолына алып, өзіне жақындатады. Слайм олар кобальттар патшасын өлтірген соң оның сөйлеу қабілеті пайда болғанын түсіндіреді. Суи жігітті қожайын деп атайды. Жігіт қызық болсын деп өзінің скиллдарына қарайды. Ол Суидің жаңа дағды алғанына және өзі де көптеген балдар жинағанына таң қалды. Бірақ Суидің күші өзінікіне қарағанда көбірек екенін түсініп, көңілі түсіп кетеді. Кейін жер астынан Феру аузы беті қан болып шығады. Мукода оған наез жасайды. Неге айтпадың олардың 10 емес 50 кобальт болғанын деп. Феру, әйтпесе сен қашып кетуші едің дейді. Феру біраз құбыжық жеп алғанын айтады, бірақ Мукоданың тамағына ештеңе жетпейді дейді. Жігіт оның намегін түсініп, өзінің интернет дүкеніне кіріп, тамаққа ингредиенттер таңдай бастайды. Осы жерден осы қызықты аспаздық анименің 3-ші бөлімі аяқталады. Көргендеріңе рахмет. Дәмді тамақ пісіруді үйреніп алыңдар. Бұл параллель әлемде керек болып қалуы мүмкін керемет дағды. Келесі кездескенше.